Ассалаумағалейкум, құрметті көрермен! Сіздермен бірге тағы да мен, Марио. Достар, бүгін біз Last Day on Earth, яғни әлемнің соңғы күні деген ойынды жалғастырамыз. Енді алдыңғы бөлімде біз дейтін қай жерден тоқтадық? Біз деген корабльден кейін, короче, не істеген болатынбыз? Корабльден шығып, келесі бөлімді жалғастырамыз дедік біз. Сондай, короче, сондай жерден тоқтадық. Енді біз бүгін айтқандай, алдыңғы бөлімде айтқандай, неге барамыз? Разведкаге, яғни разведка дегенде вышкаға барамыз. Енді новый территорияны ашу керек, сондықтан бүгін вышкаге барамыз. Енді мына ойыннан көп шығып жүрген жоқ, соны жалпы көп түсіргім келеді, бірақ өзім ерінемін да. Ерінгенде видеодан тыс көп жұмыс жасау керек мында. Көріп тұрғандарыңыздай, мен үйімді бұзып кетті, әлі де восстановить еткен жоқпын. Енді восстановить еттім, Кавказға кірсем, восстановить етілмеген, восстановить етілмеген деймін, восстановить тағы да бұзып кеткен. Айтпақшы, достар, біз 1.6.8-ге көштік, яғни Last Day on Earth обновление болды тағы да. Енді разработчиктер шым андай шымыр ма, қалай айтсақ болады, тез, тез, тез бәрін жасап жатыр. Қандай үлкен андай компания, короче, бір айына дей ма, миллиард ақша табады дей ма, сондай әңгіме естідім. Енді представляете, миллиард ақша айына, представляете, какой доход это, қандай табыс? Сіздер білесіздер ма оны? Білетін шығарсыздар. Енді ондай ақшаны үлкен компаниялардың да көбі ондай таппайды, келісетін шығарсыздар. Үлкен компанияның өздері ондай ақша таппайды, достар. Представляете, 1 миллиард, қателеспесем. Енді бұлар дейтін көп обновление шығарған себебі осы деп ойлаймын. Енді біз қазір вышкаға кетіп жатырмық. Мына жақта тағы корабль тұр ма, бірдеңе. Корабль де көп шығатын болған, бесплатный лут. Ал соңғы кездері че то самолет көп түспей кетті, байқадыңыздар ма? Или мен көп көрмегесін байқамаған шығармын, бірақ көп шықпай кетті, өзім байқағаным. Ал енді вышкаға келдік біз. Вышка опасный ма екен, көрейік. Енді қару алып кеттік, катана мен молот, үлкен молот алып кеттік. Қазір енді жайлап зерттейік. Так, кір, кір, кір тез. Так, кірілді. Так, енді жайлап көрейікші. Ал мұнда че то бірдеңе бар сияқты ғой. Ары қарай кет дейді. Аха, е, түсіндім, түсіндім, түсіндім. Че за фигня екен? Қазір, тұра тұрыңыздар. Алхамдулилля, түкіріп жібердім, айтпеңіздер. Так, енді мына жақта толстяк жүр, мына жақта тағы токсичный толстяк. Бекер алмаған екенмін. Енді былай істеп көрейікші. Почта, почтада бобыды алып кетейік, қазір керек болады. Былай көтерейікші, ал бүйтіп шақырайық. Ал кеш, ал че то реагировать етпейді че то через стену. Бұрын реагировать ететін болды ғой, қазір че то реагировать етпейді. Шынымды айтайын, достар, мына Сакураны бірінші рет көріп тұрмын. Сакура, Сакураға ұқсайды екен, анда китайский не бар ғой. Монтировка керек дейді. Ай, аман бол, аман бол, аман бол. Так, енді не істей аламыз біз? Автода необходимо создать инструмент дейді. Так, мәссаған, бізге монтировка керек дей ма? Не, бізде монтировка ашық па, ашық емес па? Қазір көрейікші. Ал монтировка қай жағында екен? Мәссаған, иә дейді ғой маған, атамның басы дейді ғой маған. Жақсы, иә, жарайды, ренжітіп қойдың мені. Так, монтировка керек бізге, достар. А, монтировка, монтировка, облом болып қалдық. Так, онда бүйтейік біз қазір. Опа, показать. Так, мында не керек екен, қазір көрейік. Саған, торговецке, не керек екен қазір? Сосын торговец. Так, міне, торговецке келдік. Торговец не сұрайды екен, қарайық қазір. Сұрап болғаннан кейін Видеодан тыс мұнда келіп, контейнерді ашамын. Енді қазір біз кеттік неге? Қай локацияға барамыз енді? Локация, бір локацияны тінтіп шығайық та, сосын бөлімді аяқтайық енді. Қызықсыз аяқталайын деп тұрған сияқты. Менде өзім жалпы геймплан бойынша мен дейтін разведкаға барайын деп едім, ана нені ашып, бірақ ойламаппын ондай шығады деп. Енді көп видео қарамаймын интернетте, сондықтан айып етпеңіздер. Заттарды алып, үй жағымызға тайып, видеоны аяқтайық. Сондай серия сияқты. Жалпы дейтін мен жерге арнайы мына түсіріп жатқан жайым. Міне, енді мына жерден жинап алайық мынаны. Енді мен смело, смело жасыл локацияда жүремін, өйткені үстінің бәрі полностью обман, обмундированный деп болып кеткен дейсің ғой, деп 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 шіртіп жүрген дейсің ғой, орысшаны бычық бычық дейсің де, болды, құлатып тастайды бычықпен. Так, енді мынандай не шығады екен? Бәрін жинап алайық, бәрін, полностью бәрін. Бум, бум, белінен шашып жіберді. Енді молоттың аты молот. Так, сені былай, сен маған керексің, жаным дерево, у, жаным деревом дегіш. Так, жинап алайық мынаны да. Жалпы стрим жасайын ба, жасамайын ба? Мынадан стрим жасау керек сияқты. Ең дұрысы стрим жасау керек мына ойыннан. Мәссаған, неге өлмей қалды? Бегун екен ғой, бәсе, неге өлмей қалды деп қоямын. Так, бір жағынан мынандай жинайық, мынаны да жинап алайық. Так, бізге қазір, так, тұра тұрыңдар. Че за, а, мынау екен ғой. Бізге енді қазір, опа, опа, пошел нафиг, пошел нафиг деп бір құлатайық. Так, мына жақта тағы не бар екен? Мына жақта тағы бұл. Так, мынаны жинап ал, молодец. Енді мында кел. Раз, и ты мертвяк. Нормально. Аха, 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 аха дейсің ғой. Так, енді мынаны өлтір. Мынаны өлтір. Мына, ей, қайда жүгіріп батсың? Қуасың ба? Қайда жүгіріп бара жатсың? Так, мынаны бом и жайлап жинай берейік бәрін. Енді мына жерін қиып тастайтын шығармын. Мә, қудың, қудың, қудың ғой. Так, алып алайық. Так, мынаны и кете бер шіремей. Қуасың ба сен? Кімге лезет етіп жатқанын білесің ба өзің? Кому ты лезешь дейді ғой. Кімге сен лезет етіп жатсың да, қуып кеткен дейсің ғой. Инвентаріміз бәрін жинадық, толтырдық. Енді қытай нәрселер қалды. Қытай дегенде, қытай нәрселер қалды. Так, жинай берсін жайлап. Так, енді қазір бізге жеті лиана керек, тағы да сосын семена керек, хотя бы 10 болса да, 20 болып өсіп тұрсын огородымызда. Сосын үш, үш, төрт, екі, екі болт, төрт кабель, үш, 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 короче, бірдеңе. Мынау не ол? Транзистор, короче, үш транзистор. Мынау провод, мынау болт, мынау металлолом. Жинап алдық, короче. Тұра тұрыңдар, тұра тұрыңдар, мына жақты жинап көрейік. Аха, сынып қалды ма, не? Мәссаған. Так, костер. Костердің дымы да керек емес маған, қазір айтайын. Костердің дымы да қажеті жоқ маған, рахмет. Енді қазір біз нені іздейміз? Біз дейтін үстіне. Так, әйт, әйт, асып кеттің. Жоқ, біз қазір не іздеп жаттық, достар? Біз дейтін қазір қазір карточка іздеп жаттық, мүмкін, зомбилардан шығып қалатын шығар деп. Бірақ, өкінішке орай, зомбиден шықпайтын секілді қазір. Сондықтан полный болса, полный. Енді қазір біз не іздейміз? Біз болған секілді. Енді үй жаққа қайтайық, достар. Егер видео ұнаса, лайк басып, коммент қалдырып кетіңіздер. Енді бүгін біз сәті болмады. Вышкаға барайын десек, енді лом керек дейді, ал бізде ондай жоқ, монтерка жоқ бізде, сондықтан есігін аша алмаймыз. А мә, мында тағы бірдеңе шықты, мында барып кетейік енді. Содан кейін сері бір бірімен қосылып, не екенін білмейміз, бәрі бір бірімен қосылып, бір направлениеде жүріп кетеді дейді, оның бәрін білеміз. Ал қазір ештеңеге қарамай, ештеңені байқамай, ал так, қайдасың, қайда, қайда, қайда? Ал менен қала, мына жақта тұрсың ба? Ашымалайкум да сені ғана дейсің ғой. Ал енді аши бол, тез аши, аши бол, бол, бол. Так, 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 так. Альфа! Да ну нафиг, да ну на, а! Қуып кеткен дейсің. А, достар, енді келесі бөлімдерде уже пошло поехало дейді ғой. Енді альфа бункеріне барамыз, достар. А, бекер барған жоқпыз, достар, өте керемет. Енді кеттік. О, вот это, вот это повезло, вот это зашли да. Серияның енді өте күшті аяқталды сериямыз. Енді келесі бөлімде біз қайда барамыз, білесіздер ме? Қайда барамыз, білетін шығарсыздар. Альфа бункеріне барамыз. Енді неше серия бойы түсіп тұрған, 16-серияға келіп түсіп тұр ғой. Онысы да жаман емес. Енді біз үйге кеттік, достар. Ал сіздермен бірге болған мен, Марио. Достар, егер видео ұнаса, лайк басып, коммент қалдырып кетіңіздер. Сосын, әрине, каналға жазылып, өздеріңіз достарыңызға мен туралы айтуды ұмытпаңыздар. Достар, келесі бөлімдерде кездескенше, қош сау болыңыздар.